Ет бағасы күн санап шарықтап барады. Бұған жемшіп құнының өсуі себеп болып отыр. Биыл 8 айдың ішінде оның орташа құны 7%-ға өскен. Ет бағасының өсуі халыққа бірден сезілген. Себебі мал өнімін сатып алу көрсеткіші төмендеп кеткен. Ал Жамбыл облысында ет бағасы қандай? Әріптесім Перизат Көмекбайқызы базарлар мен дүкендерді аралап, бағаларды саралап қайтқан еді. Бұған дейін еттің бағасы 10-15 теңгеге қымбаттайтын болса, соңғы 15 күнде оның құны бірден 200 теңгеге артып кеткен. Мамандар мұны жемшіптің қымбаттауымен байланыстыруда. Сауда орындарындағы баға халықтың қалтасын қағатыны сөзсіз. Мәселен, тамыз айында дүкендер мен базарларда сүйегі бар сыйыр етінің орташа бағасы 2200 теңгеден болса, жылқы еті 2500 теңгеден саудаланған. Қой еті 2400 теңге, тауық етінің бір келісі 1000 теңге төңірегінде сатылыпты. Бүгін күнде базардағы баға жаздан бергі баға деңгейінде тұр. Әзірше бір үлкен серпінді көтерілу малдың бағасындағы байқалып тұрған жоқ. Енді мен айтып атқан біздің күтетін өсім динамикасы бұл қараша айының соңынан бастап сезінетін болады. Өзі жылдағы динамикасы 5-10% деңгейінде болады. Бұл мүмкін, бұл ықтимал біздің есебіміз бойынша. Енді одан артық көтерілетін жағдайда біз тиісті тұрақтандыру шараларын қолға алатын боламыз. Осы жылдың 8 айының қорытындысы бойынша елімізде ет бағасы өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 7,4%-ға өскен. Әсіресе қой еті бірден 15%-ға қымбаттап кеткен. Жылқы еті 9%-ға, сиыр еті 8%-ға көтерілген. Қымбатшылыққа ұрынған жұрт үнемшілдікке көшкен. Жарты жылдың ішінде жан басына шаққанда қой етін тұтыну көрсеткіші бірден 10%-ға төмендеген. Қымбат бәрісі, еш нәрсе өзгерген жоқ, сол қымбат енді кетеміз. Қымбат болса да алмасақ қалай өмір сүру керек? Тұрғын жемшөп қымбаттағаннан кейін ол да қымбаттауы керек. Енді ол халықтың қолында емес ол. Қымбаттаушылықты жаңағыдай регулировать ету. Соңғы 8 айда ет өндіру көлемі 43 мың тоннаны құраған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 4%-ға төмен, ал құс етінің өндірісі керісінше 4%-ға өсіп 71 тоннаға жеткен. Перизат Көмекбайқызы, Тілеуғабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.